Аяқталмаған ән. 3 бөлім. Иса Омар. Көпке дейін көз іліндіре алмай, дөңбекшіп ұзақ жаттым. Біресе шалқалай жатып, біресе етпеттей түсіп, ары-бері аунақшумен болды. Олай-бұлай аударылған сайын жатақхананың ескі кереуеті жағымсыз әндете сықырлап, одан бетер ұйқысын қашырды. Жуық маңда кірпігі айғаспай қойғасын орнынан тұрып терезенің желдеткішін айғара ашып тастады. Сырттан таза ауа лап етіп кіріп, тымырсық тартқан бөлме ішін кеңейтіп сала бергендей болды. Тынысы ашылып қалды. Мезгіл қыркүйектің ортасынан ауып қалған кез, оңтүстікте бұл уақытта не ыстық емес, не салқын емес. Жаңғаса бір жайлы жаймашуақ кезең орнайды. Жазира жыл маусымының осы бір өлері шағын ерекше ұнататын. Енді әне-міне дегенше қоңыр күз түседі. Ағаштардан жапырақ жауады. Сондай кездері өзімен өзі оңаша қалып, оқшау жүріп бақ ішінде сейіл құруға құмар. Бұл оның қыз болып, бой түзей бастағаннан бергі айнымас дағдысына айналған болатын. Алғаш рет жасармен де дәл осындай күміс күзде танысқан. Сол жылғы қыркүйекте Жазира мектептің соңғы класына барған еді. Сабақтың басталғаны 2 аптадай уақыт өткенде, бұлардың класына жаңадан бір оқушы қосылды. Мұндай жаңалықты әсіресе қыздар жағы қалды жіберуші еді. Жақында қаладан ауысып келген үлкен басшының баласы екен. Сабақты өте жақсы оқиды дейді. Өзі гитарада дәп-дәуір ойнайтын көрінеді. Спорттан да жан-жақты хабардар екен десіп, құрбылары алғашы күн-ақ үлкен үзіліс кезінде естіп білген жаңалықтарын өзара жамыраса жайып салып жатты. Жаңадан келген оқушы тарамыс денелі, ашаң жүзді, шаштарының оң жағына қисайта тараған балаң мұртты бозбала еді. Ептеп қысыңқылау келген қой көздері үнемі күлімдеп тұрады екен. Мінезі бір тоғалау сияқты, көп сөйлемейді. Қаладан келдім деп кекіренбейді. Үлкен бастықтың баласымын деп кеуде қақпайды. Қай кезде көрсең де сыпайы ғана болып, жібектей есіліп тұрғаны. Сол мінезінен шығар, класс оқушылармен көп ұзамай-ақ тіл табысып кетті. Бұл бозбаланың есімі Жасар еді. Жасар Ошанұлы Жақыпбаев, аудан әкімінің баласы. Араға жаңадан келіп қосылған Жасарға әсіресе қыздар жағы үйірі болып алды. Үлкен қала жайлы, ондағы өмір туралы сұрағыштап, тұс-тұстан әңгімеге тартқылайды. Енді біреулері қиын пәндерге байланысты сұрақтарды сылтауратып, жақындап қалғысы келеді. Ал мінезі ашық жарқын кейбір құрбылары төтесіне көшіп, қалада қызың бар шығар, ауданның аруларын менсіне қоймайсың деп, кәдімгідей тиісе сөйлейді. Жасар ондайды әсте сыр бермейді. Қажет кезінде байсалды жауап қайтарады. Ал әзіл қалжың араласқан жерде көбінесе үнсіз ғана күлімсіреп құтылады. Кластарындағы арсың-күрсіңде өзге ер балаларға онша ұқсай бермейтін. Артық ауыз сөзі жоқ. Тұла бойынан мәдениеттілік лебі есіп тұратын осы бір балаң жігітке басқалар сияқты Жазираның да бір бүйрегі бұра бастағандай еді. Бұлар оқитын мектептің жанында шағындау саябақ болатын. Ал Жазиралардың үйі аудан орталығының шеткерірек жағындағы елеусіздеу көшелердің бірінде еді. Саябақ тура оның жолының үстінде. Мектепке келерде де, қайтарда да осы бақтың ортасындағы асфальтталған жіңішке жолды кесіп өтеді. Таңертең сабаққа асығыста жан-жағына қарап алаңдамай, тіке өте шығатта, түс қайта сабақтан шыққаннан кейін бақ ішінде аяңдай серуен құрып, үйіне қайтады. Еңселі емен ағаштарынан біресе шыр көбілік айнала қолдайлайтын, біресе қалқи ұшып, қалықтай қонақтайтын сарала, қызыл күрең жапырақтарды қызықтай отырып, олардың сыбдыр қаққан үніне иілтей құлақ түретін еді Жазира. Аяқ астында ат көпір болып шашылып жатқан мың сан жапырақтарды кеше жүріп, қиял әлеміне еніп кететін. Арманы атақты әнші болу. Мектептегі ең тәуір деген әншілердің қатарында Жазираның аты аталады. Сабағы да жаман емес. Мектепті бітірген соң Алматыға консерваторияға барып, бақ сынасам деген ойы бар. Алайда анасы оның бұл ойын білгенде. Қайдам шырағым, мына заманда алыс жерде бала оқыту да оңай емес қой. Оның үстіне тамыр танысы жоқ қаршадай қызды ондай үлкен оқу орнының есігінен сығалата қояр ма екен деп өз күдігін білдірген. Ал әкесі әдеттегісіндей үнсіз қалған. Екеуі де қоқ-соқпен жұмысы жоқ жуас жандар. Әкесі қарапайым темір жолшы, шешесі бірде істеп, бірде істемейтін сүт зауытында жұмысшы. Жазира үйдің ең үлкені. Одан соң шетте 3 ұл, 3 қыз бар. Бәрі де ішсек, жесек, кисек дейді. Әке шешеге салса, ең үлкен қыздары оқу оқығаннан көрі, жандарында жүріп, өздеріне қолғанат болғаны дұрыс.
Әртістікті мамандық екен-ау деп ойлағылар жоқ. Оқитын болса, дәрігерлік не болмаса мұғалімдік оқуған жөн көреді. Қыз балаға сол лайық деп біледі. Әншілік дегеніңізді қол бостағы қосымша тірлік, еріккен кездегі ермек деп қарайды. Ал Жазира үшін әншілік өнерден қасиетті ештеңе жоқ. Ол өзінің бүкіл болашағын, арман мұратын әнсіз елестете алмайды. Сондықтан да ән құдіретін түсіне білетін үлкен ортаға ертерек қосылуды армандайды. Нағашы әжең әнші болған. Саған сол кісіден қонса керек деп отырады анасы. Ауылдың той-томалағында күні кешеге дейін алдына жан салған емес, бірақ одан озып ұшпаққа шыққан жері жоқ. Содан шыққан мүйізінді көрмедім. Жазира ондайды дауласа кетеді. Ой, ол заман басқа, бұл заман басқа ғой апау. Оның үстіне ол кісілер арнайы білім ала алды ма? Үлкен сахнаға да өмірі шығып көрген емес. Мен сол кісілердің арманын алға жалғайтын болам. Өз әнім арқылы талай адамға қуаныш сыйлайтын болам. Әнсіз өмір, мәнсіз өмір емес пе? Сіздер әлі-ақ мені мақтан тұтатын боласыздар. Кішкентай ғана Жазираның үлкен адамдарша айтқан бұл сөзіне әке мен шеше қарсы уәж таппай, мейлің дейді ақыры көнбіс сыңай білдіріп. Содан соң-ақ арманшыл қыздың қиялы қиыр шеттерді шарлап жүре береді. Өзінің бүкіл ел білетін үлкен әнші болған көз алдына елестетеді. Өз ән арқылы айналасын қызық думанға бөліп жұрттың бойынан нұр шуағын ұялатуды ойлайды. Әдемі ән өмірді одан сайын әдемілендіре түсетініне ешбір күмәнданбайды. Міне, Жазира өзін осы жолға бағыштасам дейді. Оған жатса да тұрса да әдетте осы ой серік. Осындай тәтті ойларға беріліп кеткен ол бірде мектеп жанындағы саябақ ішіндегі күндегіден ұзағырақ отырып қалыпты. Бағана бақ ішінде бір-екі қарт кісі сейіл құрып жүрген сияқты еді, олар да көрінбейді. Жан-жағына қараса, жол шетіндегі ағаш орындықта жападан жалғыз шошайып өзі ғана отыр екен. Кенет бақ ортасын қиып өтетін жіңішке жолдың екінші шетінен өзіне қарай күлімсіреп келе жатқан жасарға көзі түсті. Үстінде спорт киімдері, қолында кітабы бар. Үйіңе әлі қайтпағансың ба деді ол таңдана. Жалғыз өзің не қылып отырсың? Ал өзің қайдан жүрсің деді Жазира оған қарсы сұрақ қойып. Біз осы бақтың арғы жағындағы үйде тұрамыз, жағында көшіп келдік. Күн сайын түс қайта бір мезгіл осында шығып, бой жазып қайтам. Сен ше? Мен сабақтан кейін осы жерге келіп, қиялдағанды ұнатам. Жазира шынын айтты. Жанына жайғасуға ыңғайланған жасарға ағысып орын берді. Мен де осы жерде оңаша жүргенді ұнатам деді жасар. Осы саябақта ерекше жақын тартып тұрам. Тып-тыныш, ешкім кедергі жасамайды. Қолыңдағы қандай кітап деп сұрады Жазира. Өнер адамдары туралы шығарма ғой, енді бастадым. Қызық кітап екен. Қарап отырсаң, олардың бәрінің де өмірлер үлкен қиыншылықтарға толы болады екен. Өзің кейін кім боласың, Жазира? Мен Жазира көмілжи жауап қатты. Әнші болуды армандаймын. Иә, сені әнді жақсы айтады деп естідім. Шын мәніндегі өнер адамы болу деген үлкен бақыт қой. Мен мектепті бітіргесін осы саладан білім алсам деймін. Атақты өнер адамдарынан үйренгенге не жетсін. Содан кейінгі өмірімді әншілік жолға арнамақпын. Ал өзіңнің ойың қандай? Мен заң жағын таңдайтын шығармын. Жер бетінде әрқашан әділдік болуына үлес қоссам деймін. Тамаша арман деді Жазира шын көңілден. Ол да өмірге аса қажет мамандық. Жазира жанындағы сумкасын қолына алып тұруға бейімделді. Қой, мен қайтайын деді ол. Уақытта біраз болып қалыпты. Осыны айтып орнынан тұра бергенде көздері бір-бірімен түйісе кетті. Жасар жай күлімсіреп қана қоймай, көздерінен ерекше мейірім төге қарап тұр екен. Сол сәт Жазираның жүрегі бірден жиі соғып, дүрсілдеп кеткендей болды. Қараторы жүзіне лып етіп қан жүгіріп, қызарып кетті. Қысылғанынан қысқа жең ақ кофтасының жағасын сол қолмен қайта-қайта түзегіштеп қойып, жасармен қысқа қоштасты да тез бұрылып жөнеле берді. Жасар сол тұрған бойы орнынан қозғалмай, мұны көзбен ғана шығарып салып қала берді. Содан кейін де екеуі осылайша бақ ішінде анда-санда кездейсоқ жолығып қалып жүрді, бірақ ұзақ сөйлеспейді. 3-4 ауыз сыпайы ғана тіл қатысады. Әңгіме оқыған кітаптары қала берсе болашақ арман тілектері төңірегінен әрі қарай аспайды. Содан кейін өз-өзінен ұяла күлімсіреген Жазира қымсына жағасын түзегіштеп қойып үйіне қарай асығады. Ал бойын батылсыздық билеген жасар болса, сол орында сілейіп қала береді. Қоштасарда көздері ерекше мейірлене қараудан жазбайды. Бара-бара Жазира сол көзқарасты сабақ үстінде де байқап қалып жүрді. Шеткі партада отыратын жасардың кейде өзіне ұрлана қарап отыратынын сезетін. Жанарлары кездейсоқ түйсе қалса, екеуі де көздерін тез тайдырып әкетуге тырысады.
Содан кейін мейірім төгілген бейкүнә жанарлар көпке дейін Жазираның көз алдында тұрып алғандай болады. Жаңа жылдың қарсаңында мектепте көркем өнерпаздардың классаралық жарысы ұйымдастырылды. Оған дайындық бұлардың классында да ерте басталды. Класс жетекшілері Әшім ағай, Жазирадай әншісі бар біздің класс қалайда бірінші орын алу керек деп жігірлендіріп қояды. Бишілер де күйшілер де табылып жатыр. Тіпті өлең оқитындар да шықты. Ал жасар ансамбль ұйымдастыруды қолға алды. Ол гитара тартумен бірге ептеп ән айтатын болып шықты. Құлаққа жағымды қоңыр дауысы бар екен. Бірде Жазира кезекте репетиция үстінде жаңадан ғана шыққан сезім гүлі әнін баяулата бастай беріп еді, гитарамен сүйемелдеп тұрған жасар оған екінші дауыспен жайлап қана қосыла жөнелді. Екеуінің дауысы салған жерден ақ үйлесе кеткені соншалық класс іші сілтідей тына қалды. Сол бастағаннан екеуі де тоқтамай әнді аяғына дейін сызылда шырқап шықты. Сөз таппаймын айтуға, мен жүремін қысылдып, түсімде де жүрсің ғой, әппақ гүлдер, әппақ гүлдер, әппақ гүлдер ұсынып. Осылайша бір-біріне күлімдей қарап, ән қайырмасын аяқтай берген тұста класс ішіндегілер жарыса қол соғып шу ете қалды. Қандай керемет, екеуі қалай жараса кеткен. Қыз Жібек пен Төлегендерсің, жоқ Мақпал Жүнісова мен Сенбек Жұмағалиев. Бір-бірінің сөздерін іліп әкеткен класстастары өзара дуылдасып, екеуін біраз жерге апарып тастады. Енді қосылып айтуын айтқанмен, ендігі жерде екеуі де аңдаусызда құпиясы ашылып қалған адамдарша ұяттан беттер алаулап, өздерін қайда қоярға білмей қипақтай берді. Әсіресе Жазира көздерін жерге түсіріп алып, қасында тұрған жасардан ағысып, шетке қарай шыға берді. Жасар да ыңғайсызданған күйде гитарасын біресе астынып, біресе түсіріп, жан-жағына жалтақтап қарайды. Шынында да қос дауыспен қосыла ән салып тұрғанда екеуі бір-біріне жараса кеткендей болып еді. Өздерінің бұл ойларынан екеуі де қысылып кетті. Көзге көрінбейтін, қолға ұстатпайтын, үкідей үлпілдек бұл нәзік сезімнің көңіл түкпірінде көзден тасада жеті қат жер астындағы қол жетпес қазынадай құпия қалпында қала тұрғаны жөнеді-ау. Әлі жалындап жанып үлгермей жатып, жалбақ жұртқа жария болып қалған сезімнің жылт етпе шоғы тұтанып кете алар ма? Күнге ұмтылып, енді ғана бүршік жарып келе жатқан ерте көктемнің ерке гүлін тосын тиген желдің өзі тітіркендіріп тастамайтын бет. Одан соң оның шешек атып айқара ашылуы да екі талай емес пе? Балаң жақтағы балауса сезім де сол сияқты болса керек, оны үркітіп алу оп-оңай. Жазира мен жасардың қос дауыспен қосылып ән айтуларының басы да соңы да сол болды. Әшім ағайлар екеуінің әнін тыңдап болғаннан кейін оң қолының саусақтарының ұшымен аузын қалқалай жөткірініп қойып, байқауда мектеп оқушыларына махаббат туралы ән айтуға болмайды балалар, деді. Үзілді кесілді. Махаббат туралы әнді оқушы бала мен қыздың қосылып айтуына тіпті де болмайды балалар. Оны директорымыз біліп қоймасын, бәріміз де оңбай қалуымыз мүмкін. Тегінде махаббат жайлы әндерге үйір болмасаңдаршы балалар, не көп, басқа ән көп қой осы. Жазира өз көлеңкесінен өзі қарадай үркіп жүретін Әшім ағайыны ренжіген жоқ, қайта оқиғаның осылай аяқталған іштей дұрыс көрді. Өйткені ертеңгі күні байқауда жастармен қосылып сезім туралы ән айтса, бүкіл мектеп болып шулап кетпесіне кім кепіл? Одан соң кімнің аузына қақпақ боласың? Артық ауыз әңгіме өсең аяңнан аулағырақ жүргенге не жетсін? Сонымен көп ұзамай көркем өнерпаздардың жарысы да болып өтті. Жазира жеке дауыста ән айтты. Әні ауыл туралы еді. Бірінші орынды көршілес Б класы иемденіп кетті. Әшім ағайдың А класы екінші орынға ілікті. Әттең сезім гүлін айтқызу керек еді. Онда біз қалайда бірінші орынды алар едік, десіп класс оқушылары Әшім ағайларына өкпелеп те жүрді. Махаббатқа құмар болмаңдар балалар, дейді оңдайда алпысты алқымдап қалған ағайлары алқына сөйлеп. Не көп, басқа ән көп емес пе осы? Саусақтарының ұшымен аузын қалқалай жөткірініп қойған Әшім ағайлар бұл сөзді айтқан кезде қатты қажып кетеді. Қушиған жауырыны одан бетер еңкіш тартып, жіңішке мойны сұрайып көрінеді. Көздері шүңірейе түсіп, маңдайын тұтастай әжім басып жүре береді. Жазира кейіннен естеді, Әшім ағайлары бір кездер ұзақ жыл осы мектептің директоры болған екен. Сол тұста оқушы қыздардың біреуі жүкті болып қалып, аудан көлемінде сұмдық айғай-шу туады. Ақыры ол оқиға мектептегі тәлім-тәрбие жұмыстарын осалдатып жібергені үшін директорды орнынан жұлып алып тастаумен барып әзер тынады. Бар болған біткен осы екен. Әшім ағайлардың бойындағы әсіре сақтықтың сырын Жазира сонда ғана барып түсінгендей болып еді. Ойламаған жерден екеуі сезім гүлін қос дауыспен қосыла шырқаған күннен кейін-ақ Жазира жасардан үркектеңкіреп жүрді. Онымен сәл жақындай қалса,
бүкіл жұрт шулап сала беретіндей болады да тұрады. Әшім ағайлары өздерін қалт жібермей басқан іздерін аңдып жүретіндей сезінеді. Жасар да бұған көп жақындауға батпайды, тек алыстан көзінің астымен ұрлана қараумен шектеледі. Ондай сәтте жасардың көздерінен төгілген мейірім шуағы мұның өн бойына айрықша бір жылылық құятындай сезілетін. Жазира мұндай күйді бұрын соңды бастан кешіп көрген емес еді. Бұл шынайы ғашықтық сезім бе, жоқ әлде жылт етіп жоқ болатын алдамшы әсер ме, ол арасын анық айыра алмай-ақ кетті. Бұл туралы бір-бірімен ашық тілдесуді жазбапты. Жас шыға бере олар мектепті бітіріп бәрі жан-жаққа тым-тырақай тарап кетті. Жасар Алматыдағы ең үлкен университеттің заң факультетіне оқуға түсті. Ал Жазира арманы болған консерваториясына ақыры бара алмай қалды. Тұрмыс жағдайлары келіспей, ауылда қалып қойды. Үйде 3-4 айдай отырғаннан кейін сәті түсіп, аудандық мәдениет бөліміне кішігірім жұмысқа кірді. Сөйтіп өмір өзін өз арнасына салып алып, қаршадай қыздың қайығын да қақпақылдап қуалай жөнелді. Ал Жасарды содан қайтып көрген жоқ. Хат жазысып хабарласқан да емес. Бірінші курсты бітіріп жазғы демалысқа шыққанда Жасар бір рет мұны іздеп үйіне келіп еді, тығылып шықпай қойды. Өйткені оның алдынан арсалаңдап шығатындай Жазирада бет жоқ еді. Бәріне де кінәлі Ошан болатын, Жасардың әкесі. Жатақхана терезесінен қыркүйектің қараңғы түніне тесіле қарап отырған Жазираның көз алдынан сол бір оқиғалардың бәрі әп-сәтте тізбектеліп өте шыққандай болды. Кенет Ошан есіне түсіп, оның ожар бейнесі елестеген сәтте денесі бірден түршігіп сала берді. Орнынан атып тұрып, мана әлде өзі айғар ашып тастаған терезенің желдеткішін жауып қойды. Желең отырғанға ма денесі тоңазиын депті. Көрпесін қымдана жауып алды, ештеңе де ойламай, ертерек ұйықтап кеткісі келді. Ақыры көзі әлініп кеткен екен, түс көріпті. Түсінде Жасар екеуі қол ұстасып алып, сезім гүлін қос дауыспен қосыла шырқап жүр екен дейді. Біреулердің тойы сияқты, әлде екеуінің тойы ма екен? Төрде соқа басы сопайып үлде мен бүлдеге оранған қаламқас қалыңдық отыр. Қабағын қатулана түйіп, бұл екеуіне қадала қарап, қақшия қатып қалыпты. Бұлар шат-шадыман күйде айналасындағы еш нәрсеге назар аудармай, бір-біріне күлімсірей қарап қойып, ән қайырмасын қайталай береді. Түсімде де жүрсің ғой, аппақ гүлдер, аппақ гүлдер, аппақ гүлдер ұсынып. Айтылған уақытта 1 минутта кешікпей жатақхана аялдамасына шығып тұрған Жазираның тап жанына денесі өңкүйген қып-қызыл түсті Toyota Land Cruiser деп аталатын джип машинасы заулап келіп, кілт тоқтай қалды. Артқы есігі шалқая ашылған кезде іштен жымия күліп отырған Асыл Заманбекұлының жүзі көрінді. Жазира лып етіп мініп, оның жанына жайғасар-жайғаспастан-ақ асау джип алға қарап атқи жөнелді. «Саунаға қарай тура тарта бер, Әскербек», деді Асыл Заманбекұлы жүргізушісіне бұйыра сөйлеп. Астындағы жұмсақ орындыққа қаққан, қазықтай нық отырған бұйра бас қағылез жігіт үнсіз ғана басын изеп қойды. Сосын маңдай тұсындағы айнаға көз қиығын салып, артта отырған Жазираға сынай қарады. Жазираның екі беті ду ете қалды. Маңдайына қобырай түскен қоңырқай шаштарын екі қолмен бірдей асығыс-үсігіс ретке келтіріп, сәл шетке қарай шегіншектеп отырды. Денесі сіресіп қалғандай Асыл Заманбекұлына қарай иегер емес. Ал Асыл Заманбекұлы болса көңілі тоқ кейіпте бұған қарап, екі көзін бірдей қысып қойды да, оң қолын Жазира отырған орындықтың арқалығына қарай ұзыннан арта салды. Бойын әлсіз ғана діріл билеген Жазира бүрсе түсті. Машинада өзге ешкім жоқ еді. Арғымақтай арқыраған сүйегі таза темір тұлпар, көше бойындағы жаман жәутік Жигули москвичтерден одыраңдай озып, қала орталығына қарай ағызып келеді. Жазира Асыл Заманбекұлының саунасына баруға ақыры келісімін берген болатын. Кеше таңертең жұмысқа барса, бастығы Арман Орынбасаров іздеп жатыр екен. Бұл кабинетіне кірген бойда бастығы әдеттегіден өзгеше жайдарлана қарсы алды. Өткендегі тойдан соң мүлде өзгеріп кеткені байқалады. «Кел, Жазира, төрлет», деп жарқын үн қатып, орнынан атып тұрып қарсы алып бәйек болу орынды ұсынып жатыр. «Бүгін таң атпай Алматыдан телефон соғып сені сұрап жатыр. Жас әншілердің республикалық байқауын ұйымдастыру комитетінен көрінеді. Қалайда тездетіп хабарласын дейді. Телефон нөмірі мінеки, мұқият жазып алғанмын». Арман Орынбасаров елпен қағып, төркөз матадан тігілген костюмның омырау қалтасынан тілдей қағазды шығарып Жазираның қолына ұстата бере, оның алдына телефон аппаратын жақындата ысырып қойды. Жазираны телефонның арғы жағындағылар көп күттірмеді.
Мен сізді тыңдап тұрмын, деді жуан дауысты ер кісі маңғаз дауыспен. Саламатсыз ба? Бұл Жазира Жамалова деген әнші қарындасыңыз ғой. Мені хабарласын деген екенсіздер. Иә, аман ба шырағым? Мен Төлеу Мырзаев деген болам. Ұйымдастыру комитеті төрағасының орынбасарымын. Дайындық мәселесі қалай болып жатыр өзі? Дайындалып жатырмыз ғой. Жазираның дауысы дірілдей шықты. Телефон тұтқасын құлағына қыса түсті. Келесі дүйсенбі соңғы срок. Соған дейін 2 ән жазылған фонограммаңды қалайда жеткізуің керек. Оны өзіңді білесің ғой. Қатысушылардың біразы әлдеқашан тапсырып қойған. Егер кешігетіндей болсаң, бізге өкпелеме. Онсыз біз тізімге енгізе алмаймыз. Спонсор таптың ба? Төтесінен қойылған бұл сұраққа Жазира бірден жауап бере алмай мүдіре берді. Арғы жақтағы жуан дауысты еркек сөзін қайта жалғады. Менің фонограмма жазатын жақсы таныстарым бар. Әннің аранжировкасын да өздері жасайды. Жұмыстар өте сапалы, бірақ басқаларға қарағанда ақысы сәл қымбаттау. Спонсор таптың ба? Ол әлгі сұраған тағы да қайталады. Ал Жазира телефон тұтқасын сығымдай ұстап одан бетер күмілжіді. Сөйлесіп жатырмыз. Қазір барлық жерде жағдай қиын болып тұр ғой. Дегенмен уәде беріп жатқандар бар, аға. Әлі уәде күйінде десеш. Білеміз ғой ол жақтың адамдарын. Ісің түсіп шаруаңды айта барсаң, өмірі жоқ деп айтпайды. Салған жерден ақ сөзбен тойдырып бітті, қатырамыз дейді. Арқаңнан қағып алдап сулап шығарып салады. Бірақ өз басым сол қатқан істі көрген емеспін. Байқа сенде. Жуан дауысты еркек соны айтты да аз кем үнсіз қалды. Сосын әңгіме басында айтылған жайды тағы да шегелеп есіне салды. Қысқасы біз дүйсенбі, ары кетсе сейсенбіге дейін ғана күте аламыз. Фонограммасыз әуре болудың қажеті жоқ. Биыл байқауға қатысушыларға қойылар талап өте жоғары болып тұр. 2 әнге міндетті түрде 2 түрлі костюммен шығу керек. Қанша дегенмен бұл байқауды анау-мынау емес, коммерциялық құрылымдар ұйымдастырып отыр ғой. Біз байсалды адамдармен жұмыс істейміз. Ал қатыса алмайтын болсаң, осы бастан айт. Қатысам аға. Жазираның дауысы шырылдай шықты. Телефон тұтқасын қос қолмен бірдей тас қып ұстап алған жуан дауысты еркек қайтадан маңғаздана қалды. Ендеше кешікпейтін бол. Кешіксең бізге өкпелеме. Дел-сал күйде телефон тұтқасын орнына қойып жатып, Жазира кеудесін кере терең күрсінді. Көздерін қарсы алдындағы белгісіз бір нүктеге қадай қараған күйі, оң қолының саусақтарының ұшымен сүйірлеу біткен иегінің астын ары-бері сүйкелей берді. Тып-тынық. Ойлы жанарларына лездеп мөп-мөлдір жас тамшылары үйіріліп шыға келді. Әңгімеге манадан бері еміне құлақ тұрып отырған бастығымның бәрі өзіне тікелей қатысы бардай-ақ бас салып бастырмалата сұрақ қойып жатыр. Жайша іздеп пе? Не деп жатыр өзі? Сұрқын қашып кетті ғой, тегі не болып қалды? Жазира жүзін теріс бұрып әкетіп, сүйріктей нәзік саусақтардың сыртымен көздерін сүртті. Асықтырып жатыр, деді сосын үні бәсең шығып. Кешіксең өкпелеме дейді. Не істесем екен, аға? Шынымен-ақ қатыса алмай қалам ба? Енді мұндай мүмкіндік қашан туады? Шарасыз халге түскен Жазираның бас салбырап кетті. Төмен қарап тұқырған күйі кішкентай жұдырығын жазық маңдайына сүйеді. Қиғаштай қырқылған самай шаштары 2 бетін тұтас жоғып кетті. Арман Орынбасаров орнынан аршып тұрды да қайта отырды. Айтпақшы, Асыл Заманбекұлы не дейді? Мен өткенде өзім сөйлесіп шешіп беріп едім ғой. Ол кісі уәдесін берген, бірақ қайдам жәрдем сұрайтындар көп құсайды. Сізден өтініш хат әкел деген болатын. Бере аласыз ба? Оған сөз бар ма? Қазір-ақ жазам. Сен қалайды конкурсқа қатысуың керек. Мәдениет сарайының атын шығаруымыз керек. Арман Орынбасаров алдындағы жазу столын алақанмен қойып қалды. Жазира үміт оты қайта жанып келе жатқандай жауырын жазып тіктеліп отырды. Жаңа әлде түйіліп кеткен қабағы ептеп ашылып, дөңгеленген жанарында жылылық пайда болды. Көп ұзамай табыскер компаниясы президентінің атына жазылған өтініш хатта дайын болып, ол тездетіп машинкаға басылғаннан кейін Арман Орынбасаров бір жапырақ хатқа шиыра қол қойып, оң жағына қисая тұрып, құшырлана мөр басты. Сөйтті де оны Жазираның қолына ұстата бере. Тездетіп Асыл Заманбекұлын апар, дейді бұйыра сөйлеп. Ол кісіге лично менің атымнан сәлем айтып қой. Біз де қарыздар болып қалмаспыз. Жазира жүзі нұрлана алғысын айтып есікке қарай бұрыла беріп еді, бастығы қайта орнынан түрегеліп. Айтпақшы, тоқтай тұршы, деді мұны кідіртіп. Осы жұма күні Сарыарқа ресторанына тойға шақырып еді. Үлкен тұздардың бірі қызын ұзатады екен. Соған сен де баруың керек. Жарайды, деді Жазира. Бастығының бұл жолы бұйыра сөйлеген онша жақтырмаса да. Мен саған сен маған деген заман емес пе? Келіспей қайта барады. Кабинеттен сыртқа шығып бара жатып, бастығының бұл жолда жон арқасынан тесіле қарап қалған сезді. Бірақ өткен жолғыдай денесі дір ете түскен жоқ, себебі оның көмейі белгілі ғой.
Асыл Заманбекұлының алдында бұл жолы адам аса көп емес екен. Хатты хатшы қызға қалдырып кетсем бекен деп бір оқталып еді, бұл ойына оның бір ауыз сөзі бірден тоқтау болды. Жоқ, өз қолыңызбен тапсырғаныңыз дұрыс. Ол кісі әдетте сонда ғана тездетіп шешеді деп хатшы қыз бастығының сырын жақсы біліп қалғанын аңғартты. Бұл жолы Жазираны кәдімгідей іш тартып қалыпты. Менің атым Жайна, деді ол бұған күлімсірей қарап, қолын ұсынып. Басың оң жағына қарай қисайта қараған өзіне сондай жарасады екен. Жазира, деді бұл да жымия қолын беріп. Танысқаныма қуаныштым. Мен де, деді Жайна. Өткенде теледидардан көрдік. Осы сәт Жайнаның алдындағы телефонның бірі шар етті. Тұтқаны іліп алып құлағына апарған ол. Мақұл, деді басын изеп. Сөйтті де Жазираға қарап ымғақты. Бастық қой, кірсін деп жатыр, деді сыбырлап. Асыл Заманбекұлы жанындағы экранды қалт жібермей қадағалап отырған болып шықты. Компания президенті қысқа ғана амандық саулықтан соң әңгімені ұзаққа созған жоқ. Шешеміз, деді ол хатты алақамен басып, нығыздап қойып, шешеміз. Өзіңдей әдемі әнші қарындастарға демеуші бола алмасақ, несіне жігіт болып жер басып жүрміз? Шешіледі. Осылай деген ол ақсия күліп қойды да, қарсы алдында өзіне жәутең қарап отырған қаршыдай қыздың түр тұлғасын көз қиығымен шолып өтті. Ертең кешке жақын жолдастар саунаға барып демалмақшы едік. Сен де бірге жүрсеш, басқа да қыздар болады. Көргенің қалады ғой. Ағаларың күнде ұсыныс айта береді деймісің. Жақсы бір демалыс болайын деп тұр өзі. Жазира бұл жолы үзілді-кесілді қарсы боларлықтай халде емес еді. Жанарын төмен салып, үнсіз ғана басын изеді. Міне, сонымен бұлар мінген джип көші бойындағы бағдаршамдарыңды аса көзге іле қоймай, құжынаған машиналардан одыраңдап озған бойы заулап отырып, қала орталығында таяу маңдағы еңселі ғимараттың жанына келіп тоқтады. Сол-ақ екен, қарсы алдындағы биік темір дарбаза екі жаққа қарай жеп-жеңіл ысырыла ашылды. Ат шаптырымдай аулы ішіне атқып кірген асау джип бір бұрышта елеусіздеу тұрған шағындау ғимараттың есігінің тура алдына көлденеңдеп тоқтай қалды. Міне, біздің саунамыз осы, деді Асыл Заманбекұлы ақсия күлген бойы. Орындықтың шеткер жағында бір уыс болып бүрсіп отырған Жазираны оң қолмен өзіне қарай екемдей тартып қойып. Сауна дегенді бұрын естіп жүргені болмаса, өз басы оған кіріп көрген емес еді. Әдетте ондай жерге бастықтар, бизнесмендер барады деп еститін. Қызмет тұтқасын ұстап жүрген кейбір кісілердің әйелдер де өзара ұйымдасып саунада кезектесе гәп өткізетін құлағы шалатын. Енді міне, Жазира үшін де оны өз көзімен көрудің реті келіп тұр. Тәуекел. Бұлар ішке кіріп келгенде үлкен залда бірнеше адам қауқылдаса әңгімелесіп отыр екен. Олар орындарынан атып тұрып Асыл Заманбекұлымен құшақтаса сүйісіп амандасып шықты. Оның соңын ала ішке имене кіріп, жан-жағына үркектей көз салған Жазираға олар жайдар жүзбен бастарын бір-бір изеп қойды. Сонда ғана олардың арасындағы шеткерлеу тұрған таныс бейне көзіне оттай басылды. Жазира іштей қуанып қалды. Саунаға жиналған қыз-келіншектердің ішінде кеше ғана танысқан Жайна да бар еді. Жазираны көргенде ол аң-таң болып қарап қалды. Осы жерде кездесеміз-ау деп сірә күтпесе керек. Осынау кездесуге қуанғаны, не қысылғаны белгісіз, жаңа танысы енді зорлана езу тартып Жазираға қарай жақындады. Іште Жайнадан басқа екі келіншек пен екі еркек бар екен. Келіншектерге қарағанда еркектердің жас мөлшері әлдеқайда егделу екені көрініп тұр. Ұзын бойлы, бура шаштысының қампиған қанны бірден көзге ұрады екен. Оның жанындағы жуан белді, келте пақайлы кісінің селдір шаштарының арасынан бас терісі жылтырап көрінеді. Бұлардың екеуінің де түр тұлғасы Жазираға соншалықты таныс сияқты болды. Теледидардан ба, газеттен бе, жоқ әлде той жиындардан ба, әйтеуір бір жерлерде сырттай көрген анық. Ал олардың қастарындағы мынау екі келіншек бұрын соңды мүлде көрген адамдар емес. Екеуі де сылаң қаққан келісті келіншек екен. Жас шамалар әлгі ер кісілерден 15-20 жастай кіші болса керек. Бәрі де бір-бірімен сыралғы таныстардай өзара емен жарқын сөйлесіп, әзіл қалжың айтысып жатыр. Асыл Заманбекұлы олармен Жазираны қысқа ғана таныстырып өткеннен кейін барлығы төрт жаққа көлденеңдей қойылған ұзын стол үстіндегі дастархан басына жақындады. Жаңа ортаға бірден бейімделіп кете алмай айналасына әлі де жатырқай қарап, өз-өзінен қысылып қымтырыла берген Жазираны Асыл Заманбекұлы емін-еркін түрде меншіктей қолтығынан ұстап, өзінің оң жақ қабатына жайғастырды. Сонымен бұлар 4 қыз, 3 еркек болды. Төртіншісі кім екен? Жайна стол басына бірден жалп етіп отыра кетпей, зыр жүгіріп қызмет жасауға кірісіп кетті.
шапшаң қимылдап, жұрттың қасық шанышқыларын түгендеп, самсаған бөтелкелердің аузын ашып, әр жерге қол сүртетін қағаз салфеткалар қойып жүр. Мүмкін ол осылайша қызмет жасауға ғана шақырылған шығар деп ойлады енді Жазира. Дастархан үстінде ине шаншар жер жоқ дерліктей. Қазы қарта, жал-жая, қызыл, қара уылдырық, одан басқа да неше түрлі тағам түрлері мен жеміс жидектен көз сүрінеді. Банан, ананас, киви де осында. Кетчуптар да түр-түрімен тізіліп тұр. Жазира олардың бәрін көзінің астымен елеусіз ғана шолып шығып, өз еркінен тыс жұтынып қойды. Бұлардың бірін жесе, бірін жеп көрмеген рас еді. Қалай аршуды білмей, сыр беріп қойып, масқара болып қалмаса жарар еді. Сол үшін басқаларды асықпай қадағалап отырған дұрыс. Келте пақайлы, жуан бел еркек ұмытпаса, есімі Ерғара болу керек. Өзгелерге қарағанда епсектілеу екен, отырысты бірден бастап да жіберді. Қолына түрлі бөтелкені кезек-кезек алып, арақ, коньяк, бренди, виски деп қысқа ғана сұрап қойып, стол басындағыларға өз қалауына қарай жағалата құя бастады. Қайда барсаң да ішкілік. Жазира өзіне сыры мәлім коньякты қалады. Тостар қысқа қайырылып, қыпшабел рюмкалар тездетіп, 2-3 қайтара жүргізілгеннен кейін отырғандар уақыт ұзатпай орындарынан тұруға ыңғайланды. Кәне, ұрыста тұрыс жоқ деген бір қыздырынып шығайық деп, Ерғара елдің алдымен сол жақ шеттегі есікке қарай беттеді. Басқалар да қозғала бастады. Әлгіндегі коньяктың әсерінен өзін сәл-пәл еркіндеу сезіне бастаған Жазира айнала маңайына енді ғана зер салып қарады. Аяқ астына тұтасымен қоңыр түсті, ақ гүлді кілем төселіп тасталған екен. Бұрыш-бұрышта жұп-жұбымен жұмсақ креслолар тұр. Оның жанындағы аласалау шағын журнал столдарында шахмат, дойбы, нарды көрінеді. Қарама-қарсы жақ шеттегі мүйістен бильярд столы орын алыпты. Залышы тап түйнақтай таза. Оның аса жоғары талғанмен жабдықталғаны айтпай-ақ аңғарылып тұр. Жұрттар қалай демалуды білет деп ойлады Жазира тамсанып қойып. Мына жерге кім көрінгендер басында суға алмайтын шығарау. Жазира, жүр шешінейік. Қапелімде тура құлақ түбінен шыққан дауыс селк ете қалған ол жалт қарап еді, сөйтсе Жайна екен. Жымыңдай күліп, ойнақшыған көздерін қысып қояды. Шешінгені қалай? Әлден бе деп Жазираның көзі атыздай болды. Тәмпіштеу біткен танауының екі шеті қусырылып кетті. Жалма-жан алақ-жұлақ етіп, жан-жағына қараса, зал ішінде Жайна екеуінен басқа ешкім қалмапты. Бұға түспейміз бе? Жұрттың алды кіріп те кеткен шығар деген Жайна еркін басып, ортадағы өздері отырған залдың тұс-тұсынан ашылатын есіктердің оң жақ шеткісіне қарай бастады. Есіктер неткен көп деп Жазира аңтарыла қарады. Мұның бәрі не үшін қажет болды екен? Жайна оның ойын оқып қойғандай-ақ саунаның ішкі құрылысымен таныстыра жөнелді. Шамасы, бұл жерде бұрын болмаған сыңау деймін. Мынау алдыңғы беттегі 3 есіктің екі жақ шеткісі еркектер мен әйелдердің бөлек-бөлек шешінетін бөлмелеріне апарады. Одан әрі қарай және есіктері бар. Ол арқылы ортадағы бәріне ортақ бассейн мен бу бөлмесіне шығамыз. Ал мынау 3 есіктің ортасындағысы бассейннен тіке осы залға келеді. Өте ыңғайлы жасалған, бірақ алғаш көрген адам есіктерден адасып кетуі де мүмкін. Байқап жүр, біреулердің үстінен түсіп қалма тағы. Ал мынау есіктерші? Жазира қарама-қарсы арт жақ қабырғадағы 3 есікті нұсқады. Ол жақта демалыс бөлмелері бар. 2 кісілік дивандар қойылған. Соңынан көресіңдер ғой. Жайна соны айтқан кезде әлде бір сыр ұшығын сездіріп, жымың-жымың етті. Түсінікті деді Жазира. Шын айтқанда ол жаққа қарай аттап басқысы жоқ. Екеуі шешінетін бөлмеге өтті. Әлгі сылаңдаған келіншектердің біреуі әппақ иығын жарқырата ашып тастап кеуде тұстан төмен қарай тізеге дейін ақ жайманы қымтай оранып алып, бұраңдай басып арғы есіктен шығып барады екен. Ал екіншісі болса тап кіреберісте анадан жаңа туғандай тыр жалаңаш қалпында айна алдында керіліп созылып тұр еді. Мұны көргенде Жазира қарадай ұялып кетті. Ал ол болса түк болмағандай бұларға қылымсый көз тастап қойып, баппен сыланып сипанып алып, қолтығындағы ақ жайманы жазып жіберді, әп-сәтте оранып алды. Сөйтті де еріне басып, әлгінде ғана өздері кірген есіктен залға шығып, қарама-қарсы жақтағы демалыс бөлмесіне қарай беттеп бара жатты. Еркектер кірген есік жақтан біреудің жөткірінген дауысы естілді. Жазира оны жуан бел еркек Ерғараның дауысына ұқсатты. Бұл ағалардың екеуі де қаладағы өте сыйлы беделді азаматтар деді Жайна денесіне дене болып жабысқан қысқа етек көйлегін басынан жоғары асыра шешініп жатып. Денесі аршыған жұмыртқадай аппақ екен. Бүгінде екеуінің де қолдары жүріп тұр. Ал әлгі келіншектер кімдер? Оларды өзімде бүгін бірінші рет көріп тұрмын. Жаңа әлде демалыс бөлмесіне қарай шығып кеткен Дүрия деген келіншек беделді мекемелердің бірінде жауапты қызмет атқарады деп естігем. Оның жаңағы Ерғара ағай сүйреп жүр ғой деймін.
Неғып состиып тұрсың? Іш киімдеріңді шешсеңші деді енді Жайна Жазираның бас аяғын көз қиығымен сынай шолып шығып. Сосын фигураң тамаша екен деді тамсана қарап. Асыл ағай талғампаз азамат қой, анау мынауға ұрына бермейді. Біздікінің де кешігіп жатқан қарасаш. Екеуі әлі ұсталып үлгермеген су жаңа ақ жаймаларды төстердің үстін ала төмен қарай тырыстырып оранып алып, аяқтарына моншаға лайықталған арнайы слансыларды ілді де келесі есікке қарай беттеді. Жайна қаздаңдап алға түсті. Қырқылдайдың ұясындай ғана шағын бу бөлмесінің есігін ашып қалғанда іштен лап етіп ыстық ауа бет кірді. Жоғарлы төменді айнадай жарқыраған таптаза тақтай тепкішектерінің үстінде бағана сымдарына қонақтаған торғайдай болып ақжайма оранған адамдар қаз қатар тізіліп отыр екен. Фин моншасы үлгісінде жасалған сауна ішінде аспанға атқылап жатқан бу атымен жоқ, тек қып-құрғақ ыстық леп өне бойыңды жалындай шарпиды. Іште отырғандар быршып терлей бастапты. Жазира да денесінің ашық жерлерін шым-шым еткізіп, шымшылаған ыстық лептің өзіне майдай жаға бастаған сезінді. Адамдар бу бөлмесінде отырып көп сөйлемейтінге құсайды. Оқта текте ғана «Ой, рахатым-ай! Жаным-ай!» дескен қысқа ғана одағай сөздер ақылып үхілеген үндер естіледі. Басқа кезде бәрі де тым-тырыс. Асыл Заманбекұлы ең төбедегі тепкішектің оң жақ бұрышына шалқая жайғасып, терең ойға шомып кетіпті. Одан беріректе бурыл шашты мес қарын кісімен жүрген кезде бүкіл денесі бұраңдап кететін аузы түгел алтын тіске толы келіншек бір-біріне арқаларын түйістіріп отыр. Аяқтарын өздері отырған тепкішектің үстіне қойып, екеуі де ақжайма сыртынан тізелерін қапсыра құшақтаған күйі көздерін тарс жұмып алған. Ал Жайна мен Жазира одан төменгі тепкішекте арқа түйістіргіштердің тура тұсына жайғасқан болатын. Әлден уақытта ішке қызара бөрткен ерғара мен жүзі алаулай жайнан қаққан дүрге кіріп келді. «О, нағыз кайып сендерде екен ғой» деп дауылдай сөйледі ерғара. Қолында бір құты Бавария сырасы бар. Ерғара оның аузын тарс еткізіп ашты да бұрыштағы кісі бойындағы шойын қазандықтың үстіне сыраны шашып жіберді. Қазандық быж-быж ете қалды да үстінен жеңіл бу көтеріліп әп-сәтте бөлме ішін жайлап кетті. Содағы екен күйік аралас әдемі бір иіс бірден бұрын қарды. «Ошекеңнің хабар жоқ па, Ереке?» деп сұрады Асыл Заманбекұлы төбеден төне қарап. «Қазір ғана сотовыймен звондады» деді ерғара. «Жарты сағаттың шамасында жетем деп жатыр. Үлкен кісі де жиналыс болып шыға алмай қалыпты». «Бәсі неге кешікті десем, өткенде табан астында сапармен Алматыға аттанып кетіп, келін түсіру тойына қатыса алмай қалып ем. Үйіне кіріп шығуға да қол тимей кетті. Соған өкпелеп қалды ма деп ем». Асыл Заманбекұлы көңілі жайлана сөйледі. Бұл бөлмесінің ішін қайтадан үнсіздік жайлады. Ақлеп үхілеген үндер шықты. Ал Жазира әлгі әңгімеге елең ете қалған болатын. «Ошекең деген кім еді?» деп сыбырлап сұрады ол жанындағы Жайнадан. «Ошан Жақыпбаев қой», деді ол аса бір мақтанышты үнмен. Жүзінде қуаныш нұры ойнап тұр еді. Бағанадан бері неге алаңдап отырғанның сыры енді мәлім болды. Жазираның түсі бұзылып кетті. Құрғақта ып-ыстық буға бусана балқып, арқа басының құрыс-тұрысы енді жазылып келе жатқандай болып, мамыражай күйге еніп кеткен оның үстіне біреу тастай суық суды шелекпен шашып кеп жібергендей болды. Қайда барса да қыр соңынан қалмай кес-кестеп Ошан шыға берді алдынан. Жазираға енді бұл жерде түк те қызық қалмағандай болып кетті. Ойында жоқ Ошанның нақ осында келетінін білгенде түс көргендей сілейіп қалып еді. Төмен қараған күйі тізесінің үстіне қойған қолдармен үнсіз ғана ақжайманы мыжғылай берді. Ошанның келетін уақыты сәт санап жақындап келе жатқан ойлаған сайын өзіне тықыр таянғандай болып дегбірінен айырыла бастады. Осы жерге қарай әу бастан-ақ аяғы тартпай қойып еді. Тегі немес екен-ау. Оның Ошанды көрерге көзі атарға оқ жоқ сияқты болып, жан дүниесі тағы да алай-дүлей болып кетті. Шамалдан соң еркектер жағы біртіндеп сыртқа қарай сытылып шыға бастады. Жазира да орнынан қозғала беріп еді, Жайна оның тізесінен басып қалды. «Бассейнге бірінші ер адамдар шомылады» деді ол аузын мұның құлағына тақай сыбырлап. Жүзінде «Сонда білмейсің бе» дегенде кейіп бар. Жазира бұл жолы өзінің әбес қылығы үшін қысылып та жатпады. Ол өз ойымен өзі әлек болып кеткен еді. Төбедегі тепкішектен төменге қарай түсіп келе жатқан Асыл Заманбекұлы мұның жалаңаш иығына күректей алақан сала сүйеніп жымия қарап қойды. Сосын еңкейе бере сыбыр етіп: «Оң жақ шеттегі демалыс бөлмесінде күтем» деді, үздіге тіл қатып. Бет жүзі нарттай болып қызарып кетіпті. Жанындағы Жайна естімегендей болып теріс қарады.
Асыл Заманбекұлы алақан мұның иығына қойғанда денесіне жылан оратылғандай сұп-суық болып сезіліп еді. Үздіге сыбырлаған үні жылан ысылындай болып естілді. Күлімдеген көздермен көздер түйісіп қалғанда жылы жымиыстың арғы жағында өзін түсі ызғарлы жылан арбап тұрғандай денесі түршігіп кетті. Сол кезде ғана ол Асыл Заманбекұлының қабылдауында алғаш рет болғанда байқап қалған ерекше сиқырлы көзқарастың құпиясын шешкендей болып еді. Оның күлмеңдеген көздері терең үңіле қараған кезде сұп-суық болып, адамды өзіне жыланша арбайды екен. Қыз-келіншектер бұл бөлмесінде тағы да біраз уақыт отырды. Еркектер жағы бассейнде әбден құмардан шыға шомылып бітті-ау деген кезде барып, мұның жанында түрегеп тұрып, ағыл-тегіл қара терге малшынған Дүрия бірінші болып есікке беттеді. Жазира да тықыршып отыр еді. Содан соң-ақ уақыт ұзатпай барлығы да ауыздарынан жалын шаша сыртқа қарай атылды. Еркісілердің бәрі шомылып болып душ қабылдағаннан кейін мана әлде өздері отырған ортадағы үлкен залға кіріп кетіпті. Ол жақтан сарт-сұрт еткен бильярд тастарының дыбысы естілді. Бұл бөлмесінің есігінен шыға берісте 5-6 қадамдай жерде су мөп-мөлдір болып, жүзсең құлашың әзер жететін аумақты бассейн көсіліп жатыр еді. Сықсаң су сорғалайтын ақжаймаларын үстеріне асығыс шешіп, қалай болса солай лақтырып тастаған құлын мүсінді қыз-келіншектер тыр жалаңаш қалыптарында бассейннің мұздай суына қойып кетті. Рахатын-ай деп сықылықтай күлген алтын тісті келіншек алақандармен суды шапаттай жөнелді. Шанамды кіргізді-ау деген Жайнаның үні естілді. Нақ осы сәтте оқыс шешімге келген Жазира ақжаймасын қос қолмен тас қып қымтай ұстаған күйі шешінетін бөлмеге қарай аяғын жылдам басып сытыла берді. Жазира, қайда кеттің деп айғайлады оның артынан Жайна. Әуелі жақсылап жуынып алсыншы, үлгересің ғой. Қазір қайтып келем деді. Жазира киімдері қалған бөлме есігіне асығыс кіріп бара жатып. Ол тер жуған бет жүзімен бойы басын өзі шешінген шкаф жанында әлеулі тұрған көллей сүлгімен апыл-ғұпыл сүртінді де, киімдерін алдым-жылдым киініп алып, бір үйірдегі қосымша шыға беріс есікті сығалай ашып қарап еді, ешкім көзіне түсе қоймады. Сосын демін ішіне тартып, мысықша басып сыртқа шықты да, жылдамдата адымдап темір дарбазаға қарай төтелей тартты. Айналаны қараңғылық тұмшалап қалған екен. Саунаның қаға беріс жағында еңгезердей болып мана өзін осында алып келген джип машинасы қарауытады. Арт жақтан сарт-сұрт етіп соғылған бильярд тастарының үні талып естіліп, мұны қуалап келе жатқандай болып сезілді. Ол енді екі өкпесін қолына алып ентіге жүгірді. Ашық тұрған дарбазадан сыртқа атылып шығып, 10-15 қадамдай ұзағасын атқақтай соққан жүрегін баспақ болып деп демін ала берген сол ет, сүліктей қара газ 31 машинасы тап қасынан зу етіп өте шықты да, дарбазадан ішке қарай саунаны бетке алып, асығыс ағызып бара жатты. Жазира оның ішінде Ошан отырғанына ешбір күмәнданған жоқ. Ошан бұл есім Жазира үшін жанына біткен жазылмас жара тәріздеді. Бұл есімді естіген кезде оның тұла бойын қуалай тоқ жүріп өткендей болады. Ондай сәтте Ошанның одырая қарайтын ұсқынсыз кескін келбеті көз алдында көлденеңдеп тұра қалады. Ошанның атын енді қайтып естіместей, бет жүзін енді қайтып көрместей болып жүруші еді. Міне, ол тағы да Жазира қайда барса да кес-кестеп алдынан шыға келетін болды. Тағдырдың мұнысын неге жорыса екен? Мұның бәрі кездей соқтық па, әлде заңдылық па? Мұның бәрін қолмен қойғандай етіп істеп тұрған қандай құдірет, қандай күш? Жазира үшін бұл шешуі жоқ жұмбақ сияқты еді. Ошан. Жазира ол кісіні жүзбе-жүз ең бірінші рет өздері мектеп бітіретін жылғы жазда көрген болатын. Ошан Жақыпбаев онда ауданның бірінші басшысы, яғни әкім болатын. Мектеп бітірушілерге аттестат тапсыратын күн таяп қалған еді. Ол оқиғаға аудан басшысының өзі келіп қатысады екен деген әңгіме мектеп ішінде гу ете қалды. Бұлар оқитын мектеп аудандағы таңдаулы оқу орындарының қатарында аталатын. Оның үстіне аттестат алушылардың ішінде Ошанның ұлы Жасар да бар еді. Бірінші басшының басқа емес, нақ осы мектептегі салтанатқа арнайы келіп қатысуы үлкен абырой деп саналды. Сондықтан да мұғалімдер қауымы мен аттестат алушылар бұл айтулы оқиғаға алдын ала дайындық жасауға кірісіп, абыр-сабыр болды да қалды. Әшім ағайлары өз класындағы Жансардан басқа оқушылармен жеке дара пысықтап сөйлесіп, әрқайсысына бір-бір тапсырмадан арқалатып жіберді. Ауданның қадірменді басшысына, мектептің сыйлы қонағына ресми салтанаттан соң жақсылап тұрып шай бермей қалай қайтармақшы? Ол дегенің атағы дардай мектеппен бүкіл педагогтар ұжымының атына қала берді 10 жыл бойы осында тамаша тәлім тәрбие алып шыққан мектеп бітірушілердің өз аттарына сұмдықсын емес пе? Жоқ,
намыстан биік ештеңе жоқ. Әшім ағайлары әрбір оқушының құлағына осындай сөздерді қайта-қайта құя отырып, әжептәуір дайындық жүргізіп тастады. Салық түр әркімнің әке-шешесінің тұрмыс жағдайларына қарай белгіленді. Біреуге қымыз қымыран, біреуге қазық арта, енді біреуге өрік мейіз дегендей, бір дастарханды жайнатып тастарлықтай тағам түрлері түгел бөлініп берілді. Гүлге бөлек ақша жиналды. Сол екі арада концерттік бағдарламаға дайындықта қоса қабат жүріп жатты. Сонымен аттестат тапсырылатын күнде келіп жетті. Айтылған уақытта қадірлі қонақтар қарсы алу үшін мұғалімдер мен мектеп бітірушілер барынша жарқырап киініп, мектепке кіреберіс аулаға тайлы тұяға қалмай түгел жиналды. Маңайдың бәрі таптаза етіп сыпырылып, су себіліп тасталған. Әр жерге қызылды жасылды ленталар мен шаралар ілінген. Сыртқа шығарылып қойылған магнитофоннан күмбірлеген күй төгіліп тұр. Әсіресе Әшім ағайлардың дайындығы ерекшет. Ол жағасы ақжемденген ұзын жең, ақ көйлек киіп, мойнына көк бөрдің суреті бар галстук байлап алыпты. Жайшылықта балаға үнемі цилиндр болып жүретін шалбарының қыры бұл жолы пышақ жүзіндей дерсің. Ол өз класының оқушыларын қайта-қайта түгендеп, бой-бойларына қарай дізілте тұрғызып қойды. Көп күттірмей сүттей аппақ Волга машинасы аула дарбазасының алдына шиқ етіп тоқтай қалды да, ішінен аудан басшысы асықпай түсіп, жан-жағына маңғаздана қарап қойып, бері қарай аяңдады. Мектеп директоры мен оның орынбасары және бір-екі мұғалім ошарыла қарама-қарсы ұмтылды. Олардың соңын ала бере Әшім ағайлар да қос қолын алыстан алға созып елпеңдей жүгірді. Денесін қаққан қазықтай тік ұстаған Ошан Жақыпбаев өзіне қошемет көрсетушілердің жүздеріне аса зер салып қарап жатпай, қол ұшын ғана беріп, жүре амандасып, сол қарқынмен оқушыларға жақын келіп, қалт тоқтады. Сөйтті де маңайына одырая бір қарап қойып, жиналған жұртты көзімен түгел шолып шықты. Басын сәл ғана изеп, аузын жыбыр еткізді. Бұл баршасымен сәлемдескені болса керек. Көзінің аласы мол, қабағының асты күлтілдеген, беті бұжыр-бұжыр кісі екен. Жазира оның өздерінің кластасы жасарға қанша ұқсатқысы келгенімен ұқсат алмай-ақ қойды. Жасардың қас-қабағы да, түр-тұлғасы да басқашалау сияқты. Тек денесін тіп-тік ұстайтыны ғана келеді. Мүмкін жасардың әкесі болғандықтан ба екен, Жазира қонақ кісіні бәрібір іштей жақын тартып қарауға тырысты. Ал бастаңдар, деді қонақ сол жақ білегіндегі сағатына үңіле қарап қойып. Менде бүгін уақыт тығыз. Облысқа кетуім керек. Түс қайта актив жиналысы болады. Бастаңдар қане. Аудан басшысының бұл сөзі мұғалімдер жағын қатты састырып тастады. Олар әп-сәтте абыр-сабыр болды да қалды. Өйткені алдын ала жасалған сценарий мүлде басқа еді. Әуелі қонаққа мектеп ішін аралатып көрсетпек болған. Содан соң өздерінің мұң-мұқтажын айтуды ойластырған. Сосын барып аулаға шығып аттестат тапсыру салтанатын бастамақ еді. Лезде абыр-сабыр болып сасқалақтап қалған мұғалімдер бір шетке дайындап қойған стөл мен орындықтарды оқушыларға тездетіп тасыттырып, аудан басшысы келіп тоқтаған тұсқа орналастырды. Стөл үстінде қызыл мата төселіп, гүл салынған ыдыстар қойылды. Директор ағай ылдым-жылдым қимылдап, арқалығы биік орындықты таңдап алып, оның бетін алақанымен сүртіп жіберіп, аудан басшысының астына тосты. Қалған орындықтар ол кісінің екі жағына жапа тармағай жайғастырылып, оған жасы үлкен мұғалімдер жалпиып отырып алды. Содағы екен мектеп бітіруші түлектерге аттестат тапсыру рәсімі қызу басталып та кетті. Жиналысты мектеп директор қысқаша сөз сөйлеп ашты да, әңгіме кезегін мектептің бүгінгі аса қадірлі қонағы, аудан ағасы, абыройлы басшы Ошекең Жақыпбаевқа берді. Ол кісі орнынан керенау көтеріліп, айналасына тағы да одырая бір қарап қойып, маңғаздана жөткірініп алды да едәуір көсіліп сөз сөйледі. Оның әңгімесі негізінен бүгінгі уақытша қиыншылықтар мен ертеңгі жарқын болашақ жайына арналды. Сөзінің соңында мектеп бітіруші жастарды үлкен өмірге жолдама алуымен қызу құттықтап, олардың арман тілектерінің орындала беруіне ізгі ниетте екендігін білдірді. Жамандықтан қашық, жақсылыққа асық болуды аманат етті. Содан соң аттестат тапсыру рәсімі болды. Әшім ағайлары мектеп бітірушілердің аты жөндерін рет-ретімен оқып тұрды. Директор кезегіне қарай аттестаттарды аудан басшысына ұсынып отырды. Ал ол түлектердің әрқайсысына жеке-жеке аттестат тапсырып, бәрінің қолдарын қысты. Өз ұлы жастардың бетінен сүйіп, арқасынан қақты. Жазира аудан басшысы қолын қысқан кезде тершіген жалпақ алақандар сүйріктей саусақтарын сығып жібергендей сезінді. Қонақ кісінің қолдары қарулы екен. Салтанат соңынан көрсетуге дайындалған үлкен концерттік бағдарлама аудан басшысының уақыты тығыздығына байланысты шынтұйта қысқартылып тасталды. Жазира бір ән орындады. Ол ән шырқалған кезде аудан басшысы жанындағы мектеп директорына айтып жатқан әңгімесін кілт үзе салып, ала-бұла көздерімен бұған сүзіле қарағандай болды.
Әмбіткесін сарт-сарт еткізіп 2-3 мәрте қол соқты. «Өнерлі қыздар бар екен-ау сендерде», деді сосын бір жұтынып қойып. Дауысы ыңыранып шықты. «Мұндай өнерпаздарды көтеру керек, қамқорлық қалу керек. Сендер деп сөйлеп отырғандары өзінен 10-15 жаста үлкен, 60-та алқымдап қалған ағайлар мен апайлар болатын. Олар аудан басшысының сөздерін қоштай кетіп: «Иә, біздің мектептен талай-талай өнерпаздар шыққан. Бізде облысқа, республикаға белгілі небір атақты адамдар тәрбиеленген. Мынау жазирамызда алысқа барады-ау деген үміттеміз» десіп, желпініп сала берді. Қадірлі қонақ мектептегілердің бәрі жабыла-шала бүлініп жүріп дайындаған дастарханға қараған жоқ. «Уақытығыз, облысқа активке барам. Онда аса маңызды мәселелер қаралмақшы» деп асығыс аттанып кетті. Қолқалауға ешқайсысы бата алмады. «Иә, бұл кісілер өкімет адамы ғой, шаруалары қауырт қой» деп Әшім ағайлар оның артынан есіркей сөйлеп елжірей қарай қалды. Сол оқиғадан кейін Жазира Ошан Жақыпбаевты көпке дейін көрген жоқ. Алайда аудан басшысы болғандықтан ол кісінің аты оқта-текте дүңк-дүңк естіліп жататын. Мектепті бітіргеннен кейін үй жағдайына байланысты оқуға бара алмай қалған Жазира өзі жақсы көретін өнерінен қол үзе қойған жоқ. Үй тірлігінен қол бос кезде отыра қалып домбыра тартуды, гитара ойнауды үйренді. Жаңадан шыққан әндерді қалт жібермей өз репертуарын кеңейтті. Сөйтіп жүргенде сәті түсіп аудандық мәдениет бөліміне кішігірім жұмысқа қабылданды. Мектепте оқып жүргенде аудандық радиодан 4-5 рет ән айтқаны бар еді. Аудандық мәдениет бөлімдегілер Жазираны сырттай білетін болып шықты. Әсіресе мәдениет бөлімінің бастығы Азамат деген кісі Жазирадай әнші тапқандарына кәдімгідей қуанды. Осылайша Жазира енді ауыл арасындағы той жиындар мен аудан деңгейіндегі мәдени шаралардан шет қақпай қалмайтын болды. Сөйтіп жүріп ауданда атауызға іліге бастады. «Қайдам шырағым, таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін» деушет бұрынғылар. «Әйтеуір Құдайым тіл көзден сақтасын» деп енді қызының тілеуін тілейтін болды анасы. «Амандық болса үлкен оқуды оқып алғаның дұрыс шығар» дейтін болды әкесі. Жазираның көңіліндегі үміт оты сөнген жоқ еді. Ол өз бағасын біле бастаған болатын. Көктемгі қыз келіншектер мерекесіне орай аудан орталығындағы мәдениет үйінде үлкен салтанатты жиналыс болды. Оны аудан басшысының өзі жүргізіп отырды. Бұл Ошан Жақыпбаевты Жазираның 2-ші мәрте көріп еді. Мерекеге аудандық мәдениет бөлімі де ерекше дайындық жасаған болатын. Жиналыс соңынан көркем өнерпаздар концерт көрсетті. Ауданның эстрада жұлдызы атанып келе жатқан Жазира Жамалова әдепкеде 2 ән орындады. Көрермендер қайта-қайта қол соғып қоймаған соң Азамат ағай оны 3-ші рет сахнаға шығарды. Көпшіліктің өзіне деген ықыласынан асып-тасып 3-ші мәрте күлімдей сахна төріне шыққан Жазира көрермендеріне иіліп тағзым ете берген кезде өзіне елден ерек сүзіле қарап отырған Ошанның көзіне көзі түсіп кетті. 5-ші қатардағы орындықтардың дәл ортасынан орын алған ол шомбалдай денесімен астындағы жұмсақ орындықты жаншып жіберердей болып, 2 шындағы мен 2 жағына бар салмағын сала көзін мұның көздеріне қадай қарап қимылсыз қалған екен. Жазира 3-ші әнін айтып болғанша ол сол қалпынан танған жоқ. Концерт аяқталғаннан кейін Ошан Жақыпбаев Азаматпен бірге сахна сыртындағы әртістер бөлмесіне келді. Ол жан-жағына одырая бір қарап алғаннан кейін өзінің тершіген алақандары мен өнерпаздардың бәрінің қолдарын алып алғысын айтты. Ең соңында көздерін төмен түсіріп шеткерлеу тұрған Жазираның жанына келіп, оған да қолын ұсынды. Тұрған орнында тартыншақтай қолын берген Жазираның саусақтарын ол ұзағырақ қысты. Қысып тұрып ар жақта тұрған Азаматқа бүкіл денесімен бұрыла қарап: «Өнерлі қыздардың бәрі сендерде екен-ау», деді риза болғанын білдіріп. Оның бұжыр-бұжыр беттеріне күлкі үйірілді. Еріндері жыбырлап жұтынып қойды. Келесі жексенбіде облыс орталығында ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесін өткіземіз, деді ол сосын ыңырана түсіп. Ол жерде құр қарап жүрмей, қала көшелерін де өнер жәрмеңкесіне айналдыруымыз керек. Жоғарғы жақтың тапсырмасы сондай. Соған сен де өнерпаздарыңды дайында. Әсіресе Жазира міндетті түрде баратын болсын. Біз мұндай таланттарды көтеруіміз керек, қамқорлыққа алуымыз керек. Түсіндің ғой?» Азамат басын изеді. Ошан Жақыпбаев одан соң айналасын тағы да одырая бір қаратты. Басқа ештеңе демей шорт бұрылып ширақ басып шығып кетті. Азамат желкесін қасыды. Ертең жәрмеңке деген күні мәдениет бөлімінің бастығы Азамат Айдарбековтың басшылығымен бір топ өнерпаз көйлек көншектерін буып түйіп, аспап саймандарын сақадай сайлап алып, түс ауа жолға шықты. Астыларында өкпесін сүйретіп әзер жүрген Кубань автобус. Ол жол жөнекей жүргізуші жігітті әбден әбігерге салып, біресе май ағызып, біресе су жіберіп қойып, әйтеуір өлдім талдым дегенде қала шетіне әліккенде мезгіл ымырт үйіріле бастаған шақ еді.
Мұндай құқайға әбден еттері үйреніп қалған өнерпаздар жол бойы біресе кезектесе, біресе қосылы әндетіп, улап-шулап жәрмеңке өтетін мың түрлі ұсақ түйек дүкені алаңына да жетіп жығылды. Мұнда аудан адамдары ауылда ешбір шаруа қалмағандай-ақ сыпырла көшіп келгенде екен. Бәрі де ертеңгі жәрмеңкеге дайындық көріп, қым-қуыт болып қарбаласып жатқанның үстінен шықты. Аудан басшысы Ошан Жақыпбаев та осында жүр екен. Әбден жол соқты болып, шаршап шалдығып жәрмеңке басына жете бере, өнерпаздар жапа тармағай автобустан түсіп жатты. Дәл осы сәт жандарына жылқына жетіп келген Ошан Азаматқа көздерін аларта қарап, ай-шай жоқ, айғайлай жөнелді. Ырғалып-жырғалып, бұл не жүрсей? Сендерді осы жауапкершілік деген бар ма жоқ па? Әлде жоғары жақтың тапсырмасы сендер үшін ойыншық па? Мені сендер күтудің орнына дардай басыммен менің күтіп тұрысым мынау. Міне, екі көзім төрт болып, бұл қалай өзі, жолдас Айдарбеков? Азамат та шарт кетті. Маған енді не істейсіз? Ескі автобуспен итініп тартынып жеткеніміз осы ғой. Мәдениет бөліміне дені сау бір автобус салуға жәрдем сұрап, зар елеп жүргенімізге қай заман? Осы ит екеш итке де иесі анда-санда сүйек саяқ тастап тұрады ғой. Әлде біз сол құрылым болмадық па? Енді бүгін келіп, маған әкірің дейсіз. Бізді бір жол жөнекей ойнап жүр деймісіз? Азаматтың түтігіп кеткен түрін көріп, аудан басшысы сескенейін деді. Жа, сен өйтіп тілмен жағыңа сүйеніп, сүйреңдей берме жігітім. Демократияның жөні осы екен деп, үлкен адамның бетінен алғанды қай атаңнан көріп едің өзі? Беттеріңнен кетейін деген екенсіңдер, әттең партияның заманы емес, әйтпесе. Ошан Жақыпбаев сонда да болса сыртынан сыр бергісі келмей, өзінше қоқиланып қояды. Сенімен тұрыстап сөйлесу керек екен. Бейтің семірейін деген екен, осыдан ауданға барайықшы. Сіз өйтіп қорқытпаңыз. Қорқатын адамыңыз мен емес. Азар түбі жұмысыңызды жиып аларсыз. Керегі сол болса, бірақ айтпат демеңіз. Мен де баратын жерме барам. Кіретін есікке кірем. Балықшылықтарыңызды білеміз бізде бір кісідей. Азамат шеке тамырлары білеуленіп бұрынғыдан бетер өршілене шаптықты. Жұрт жинала бастады. Іс насырға шабайын деді. Тілмен жақтан айырылып, ала көздері шарасынан шыға жаздап, бұжыр беттері жыбыршып кеткен Ошан Жақыпбаев әңгімені одан әрі ушықтырғысы келмегендей, қолын бар күшімен бір сілтеп, кілт бұрылды да, анандай жерде жаңадан ғана тігіліп бола берген үлкен киіз үй жаққа қарай асығыс адымдап бара жатты. Өнерпаздар қайтадан автобустарының ішіне мініп, жайғасып алып, бір-біріне тырс етіп үн қатпай ұзақ отырды. Кубанишин ауыр үнсіздік жайлады. Кетеміз деді әлден уақыттан соң әлде өз-өзіне келе алмай отырған Азамат қалш-қалш етіп. Көп болса жұмысынан алып тастар. Онсыз да көріп жүрген рахатым шамал бұл қызметтен. Мені мұнда ұстап тұрған ештеңе жоқ. Екі қолға бір жұмыс, кетпен шауып кетсем де күнімді көрем. Жазира шыдай алмай кетті. Азаматқа деген аяныш сезімі үнсіз қалдыра алынбады. Оған қалай да басу айтқысы келді. Аға, оған бола қапа болмаңызшы, деді ол дауысы дірілдей. Сонша жерден әуре болып келіп, бір ауыз сөз үшін қайтып кеткеніміз келсе қоймас. Ол кісі де адам баласы ғой, ертеме кешпе өз қателігін түсінетін шығар. Қапа болмаңыз аға, бізді қалай тастап кетесіз? Азамат үнсіз қалды. Арада едәуір уақыт өткенде үлкен киіз үйді тіккен атақты шаруашылықтың директоры келді. Жүріңіздер, тамақ дайын болды. Ошекеңді сол жерде сіздерге арнай жіберді. Ертеңгі күн туралы ақылдасатын шаруалар бар дейді. Сіздерді күтіп отыр, деді ол. Кәне жүріңіздер. Бір ашуларыңызды қиыңыздар енді. Қанша дегенмен жас үлкен кісі ғой, ауданымыздың басшысы ғой. Ошан Жақыпбаев манағыдай емес, сабасына түсіп қалыпты. Тіптік иықтары құшиыңқырап қалған. Жүзі шаршаңқы, реңі солғын, дауысы бәсең. Үлкен қоңыр үйдің ішіне П әрпі сияқты етіп стол құрып, үстіне үйіп төгіп дастархан жасап тастапты. Шамасы бұл ертең жәрмеңкені аралайтын басшыларға дәм беру үшін арнайы тігілген үй болса керек. Киіз үй сыртында қой маңырайды. Азамат бастаған өнерпаз топ барлығы 4 қыз, 3 жігіт беті қолдарын жуып шайып, төрде төбедей болып жалғыз өзі отырған Ошан Жақыпбаевтың оң жағындағы стол басына жайғаса отырды. Олар жайғасып бола бергеннен-ақ аудан басшысы жайбарақат қалыпта әңгіме бастады. Азамат бастаған өнерпаз топ барлығы 4 қыз, 3 жігіт беті қолдарын жуып шайып, төрде төбедей болып жалғыз өзі отырған Ошан Жақыпбаевтың оң жағындағы стол басына жайғаса отырды. Олар жайғасып бола бергеннен-ақ аудан басшысы жайбарақат қалыпта әңгіме бастады. Ертең осы киіз үйдің жанынан құрылатын шағын сахнада өнер көрсетесіңдер. Жұрт жәрмеңкеге күн шығар шықпастан ақ келе басса керек. Көп ұзатпай сендер де ән күйлеріңді бастай беріңдер. Үлкен кісілер аралап келе қалған жағдайда осы үйден шай береміз. Сол кезде жақсы 4-5 нөмір дайын тұрсын, әсіресе Жазираны соған сақтаңдар.
Ыстық шайдан соң дастарханға сорпа келді. Аудан басшысы шаруашылық директорыны ымдап қалып еді, дастархан үстіне лезде түрлі түсті арақ шарап пайда бола кетті. Директордың өзі аралай жүріп отырғандарға түгел құйып шықты. Ал, ағайындар, деді Ошан қолына рюмкасын алып, дауысын кенеп қойып, бүгін енді жақсылап демалыс жасайық. Бәріңді жол соғып шаршап келдіңдер ғой, түсінем, бәрін де түсінем. Сонда да кейде қыз балыққа салынып кететініміз бар. Қайтейік, бізде пендеміз ғой. Бізді де дұрыс түсініңдер. Бағана кешіккесін қатты күйіп пістім енді. Концерт берілмей қалса, жоғары жақтағылар мені де оңдырмайды ғой. Ондайда не деп ақталарсың? Жағдайларының қиын екені өзімде көзім жетті. Амал не, көбіне сол қысқалық қылып жатады. Басыңа тартсаң аяғыңа жетпейтін дүние. Әйтпесе мәдениет саласына мән бермейік деп жүрген біз жоқ. Осыны ауданға барайықшы. Дұрыстау бір көлік жағын ойластырмаса болмас. Өнерпаздарымызды, әсіресе Жазирадай талантты қыздарымызды бүйтіп қор қылып қойғанымыз келсе қоймас. Осыны айтқан кезде Ошан орнынан қозғалақтап кетті. Жазираға көз қиығын салып, күлмен өтті. Жазира қысылып төмен қарады. Тізесіне түскен аппақ дастарханның шетін қолдарымен умаждай берді. Кәне, мынаны ауданның атын шығаратын таланттарымыз үшін жақсылап алып қойайық, деді аудан басшысы. Қысылмаңдар, кәне, арамызда бөтен бөгде ешкім жоқ. Ошан қолындағысын бірінші болып өзі төңкеріп тастап, сосын бұлардың әрқайсысын кезек-кезек қадағалап отырып, қоярда қоймай зорлағандай болып бәріне де ішкізіп шықты. Азамат асқазаным ауыратын еді деп тартыншақтап еді, Ошан оны да қинап отырып, ақыры алып қоюға мәжбүр етті. Аудан басшысы енді бұрынғыдан бетер шешіле сөйледі. Шынын айтсам, өз басым өнерлі адамдарға бүйрегім ерекше бұрып тұрады, деді ол. Өнер адамы да бейкүнә сәби сияқты ғой. Оны мәпелеу үшін аялы алақан, үлкен жүрек керек. Ол сонда ғана биікке самғайтын болады. Ал бабын таба білмесең, қанатынан қайырлы оп-оңай. Жібекті түте алмаған жүнедет деген сол. Өнер адамының көңіліне нәзік не бар дейсіз. Соны біздер мына өкімет адамдары кейде естен шығарып аламыз. Қат-қабат шаруашылықтың қаға берісінде қалдырып қоямыз. Оны несіне жасырайық? Қайта біз бұны мойындауымыз керек. Мойындап қана қоймай, одан мүмкіндігінше қорытынды жасауымыз керек. Ошан шын пейілден ақтарылғандай болды. Ол және бір ымдап қойғаннан кейін ыдыстарға тағы да толтырыла құйылды. Бүгін бір демалыс болсын бәріңе де. Ертең аянбай қызмет жасайсыңдар ғой, деді Ошан. Бірақ ертең бірде біреуің жәрмеңке аяқталғанша татып алушы болмаңдар. Ал бүгін дұрыстап алыңдар, күнде бүйтіп бірге отыра бермейміз ғой. Ошан бұл жолда отырғандардың барлығын қатты қинады. Аудан басшысы қинап тұрғасын алмасқа амалдар қайсы. Жұртқа дегенін істетіп үйренген адамның қолқасы да қатты болады екен. Көп ұзамай Жазира өзінің басы айнала бастаған сезінді. Буыны босаңси түскендей. Ошан сөзін одан әрі сабақтай түсті. Біз әсіресе Жазирадай әншілерімізге ерекше қамқорлық жасауымыз керек, деді ол енді Жазираға қарай мойын бұрып. Естуімше ол былтыр оқуға бара алмай қалған. Солай ғой, Жазира? Бұл қызға қалай да жоғары музыкалық білім әперген жөн. Амандық болса, аудан атынан биыл өзім Алматының консерваториясына жолдама берем. Күйген дүние күйіп кетсін. Жетпейтін дүние бәрібір жетпейді. Бүкіл аудан болып, бір талантты қызымызды оқуға түсіре алмасақ, не болғанымыз? Кім болғанымыз? Ошан Жақыпбаевтың сөздері бара-бара Жазираның құлағына да майдай жаға бастады. Өнерін анау-мынау емес, аудан басшысы бағалап жатса, оған артық қандай сый-құрмет керек? Анау-мынау емес, аудан басшысы қамқор қолдарын созғалы тұрса, бұдан артық қуаныш бар ма? Және ол анау-мынау емес, жасардай жігіттің папасы болса. Жазира үшін алыстай бастаған арманы қайтадан жақындай түскендей. Көз алдына өзінің консерваторияда оқып жүрген сәті елестеді. Қиялында Алматы көшелерінде жасармен бірге қыдырыстап жүргендей болды. Ол мұны есіне алар ма екен? Ортаға буы бұрқырап, үлкен ас келгенде шаруашылық директоры ымдатқызып жатпай-ақ бөтелкені жеделдетіп жүгіріп шықты. Бұл жолы өнерпаздар өздерін көп қинатқан жоқ. Ұзақ сонар отырыстан соң бәрі сыртқа шықты. Ошан Жақыпбаев бірнеше адамды шақыртып алып, қайта-қайта пысықтап, ертеңгі күнге қатысты тапсырмаларын беріп жатты. Өнерпаз қыз-жігіттердің демалу үшін 2 киіз үй босатылып берілетін болды. Көрпе төсекті қалыңдау етіп салыңдар, жаурап қалып жүрмесін. Суық тигізіп алып ертең ән айта алмай қалса, бастарыңмен жауап бересіңдер, деп аудан басшысы тиісті адамдарға нықтап нұсқау берді. Көктем енді ғана бой көрсете бастаған шағы еді. Күндіз күн біршама жылынып қалғанмен түнде әжептәуір ызғар бар. Бойды кәдімгідей тоңастыққандай. Жазира иығына желбегей жамалған ақсұр түсті ангорка жемпірін киіп түймеленіп алды.
Мана қасындағы қыздары сияқты шалбары киіп алмағанына өкінді. Түнгі ызғары балтырын қарып жіберді. Жәрмеңке өтетін алаң көзінше бір ауылға айналғандай екен. Айнала төңіректе шам жарығы самаладай жарқырап тұр. Үлкенді кішілі бірнеше киіз үй тігіліп тасталған. Анандайда 6 бақан көрінеді. Басында 5-6 қыз жігіт сылқылдай күлісіп, жарыса 6 бақан тебуде. Төңіректі қоршай орналасқан көп қабатты үйлерден бірен-саран ғана жарық көрінеді. Қала тұрғындары ұйқыға алаңсыз бас қойса керек. Таза ауада шамалы бой жазғаннан кейін Жазира жанындағы қыздармен бірге өздеріне бөлінген киіз үйге келіп, көп кешікпей жатуға ыңғайланды. Қызмет жасап жүрген келіншектер қайдан тапқаны белгісіз, көрпе төсекті көп қылып әкеліп үйіп тастапты. Аудан басшысының бір ауыз сөзі екетіліп жатқан жоқ. Кенет киіз үйдің ағаш есігі шиқ етіп ашылды да, манағы директордың басы қылтиып көрінді. Ентігіп тұр. Жазира, сені Ошекең шақыртып жатыр. Консерватория жайында ақылдасам деймі, кейін қол тимей кетіп жүрер дейді. Жүре ғой, айналайын. Үлкен кісі күтіп отыр деп ол Жазираны асықтыра жөнелді. Жол соқты болып, шаршағандықы ме әлде әлгіндегі ішімдіктің әсері ме Жазира керенау кейінді. Көздеріне ұйқы тығылып қызарып кеткен еді. Аяғы да онша тартып тұрған жоқ. Сонда да болса үлкен кісінің аты айтылып, есік алдында дардай адам дегбірін алып тұрғаннан кейін аузын алақанымен қалқалай есіне қойып сыртқа шықты. Директор оны шеткерлік тұсқа оқшаулы тігілген киіз үйге бастап әкелді де, ішке кіргізіп есікті сыртынан қымтап жапты. Кіреберістің сол жақ тұсына қойылған шағын жазу столының басында қағаздарын олай-бұлай ауларыстыра қарап, Ошан Жақыпбаев жалғыз өзі отыр екен. Кішкене киіз үйдің айнала қабырғасына тұтастай кілемдері ілініп тасталыпты. Төр жақ тұста қалың етіп салынған төсек көрінеді. Жазира ішке кіріп келгенде аудан басшысы басын оқыс көтеріп алып, ала көздерімен бұған сүзіле бір қарады да, алдындағы қағаздарын тесте жиыстырып, үстелдің шетінде тұрған қоңыр папкаға ықтияттап салып қойды. Сосын жылдам орнынан тұрып, Жазираны қасындағы бос орындыққа отырғызды да, үлкен денесімен ширақ қимылдап, босаға жақта тұрған кішкенте ғана тоңазытқышты ашты. Еңкейе бере оның ішіне үңіле қарап, бөтелкесі ерекше келісті арақты суырып алды. Артынан қазық арта туралған табақша алып ортаға қойды. Үн-түнсіз қалпы үлкен-үлкен 2 рюмкаға толтырып арақ құйды. Сосын жанында отырған Жазираға тесіле қарап, қолына рюмка ұстатты. Жағдайыңды білем қалқам, деді ол содан кейін ғана барып аса қамқор үнмен сөз бастап. Былтыр оқуға бара алмай қалыпсың. Құдай қаласа, биыл өзіміз көмектесетін боламыз. Сендей өнерлі қыздарға қалай да жоғары білім алу керек. Консерваторияда оқу керек. Мынау ағаңа осы бастан сене берсең де болады. Биыл қалай да түсесің. Түсіреміз. Кел, сол үшін көтеріп қойғыш. Жазира қолындағы рюмкасын үстел жетіне қойды. Қолында сәл-пәл діріл пайда болған ол рюмканы ақтарып қоя жаздады. Оңаша отырып, ешкіммен арақ ішіп көрген емес еді. Мен ішпей қойыншы аға, деді ол шынымен қиналып. Бағанағыдан кейін бір түрлі болып отырмын. Ошаның жүзіне тіктеп қарай алмай, ангорка жемпірінің алқымдағы түймелерін сол қолмен біресе ағытып, біресе түймелей берген өзі де аңдаған жоқ. Ал Ошанның бұжыр беттері жыбыр-жыбыр ете қалды. Ештеңе етпейді. Қайта дұрыс болады, деді ол рюмканы қайтадан Жазираның қолына ұстатып, кесіп сөйлеп. Менен қорықпай-ақ қой. Бүкіл бір аудан басшысының оның үстіне әкеңдей адамның қолын қайтарғаның ұят болады қалқам. Өзде бір қадалған жерінен қан алмай қоймайтын адам екен. Жазираның шырпыр шығып, қиналғанына қарамай оны зорлағандай болып, ақыры аяғына дейін ішкізіп тынды. Ізін суытпай және құйып қойды. Аузы дамыл таппай болашақта көрсететін қамқорлығы жайында көп әңгіме айтып тастады. Бұл кезде Жазираның көз алды бара-бара болдырай бастап еді. Жанында отырған Ошаның бет әлпеті бірнешеу болып, айнала қозғалып жүргендей болып кетті. Мұндай күйді бұрын соңды бастан кешіп көрген еместі. Мас болу деген осы шығар деп ойлады ол. Тістене отырып, есін жиып алуға қаншама тырысқанымен көз алды бұлыңғыр тартып кете береді. Құлағына Ошанның дауысы күңгір-күңгір жететіндей. Оның сөздерінің бірін түсінсе, бірін түсінбейді. Бетіне меңірейе қарап, оқта-текте басын изеп қояды. Жоқ, басы өзінен өзі изеле беретін сияқты. Ошанның қинап отырып тағы да ішкізгенін біледі. Қолдарын сипалап өзіне бейімдей құшақтамақ болып, әуре сарсаңға түскенін біледі. Әйтеуір одан денесін алып қашып, қарсылық танытуға тырысқаны есінде. Ары қарайының бәрі де көрген түсті. Бір анық білетіні, Ошан мұны қарулы қолдарымен қапсыра құшақтап алып, бірден төрдегі төсекке атып ұрып, арсылдай жан таласып, мұнымен арпалысқа түсті. Аға, аяңызшы,
Аяңыз шаға, жазығым не ет деп Жазира жанашыра бұлқынды. Айғайламақ болды, бірақ дауысы шығар емес. Бойындағы бар күшін жиып соңғы рет тұяқ серпіп қалғысы келгендей жан дәрмен қарсыласуға әрекеттенген әлсіз қыздың бүйірінен оспадар Ошан зілдей жұдырығымен аяусыз түйіп жіберді. Есін ептеп жиған кезде барып болары болып бояуы сіңгенін білді. Ерте көктемнің таңы енді қылаң бере бастаған екен. Табжанды кескен теректей болып сұлайып, өңкүйген денесі ашық-шашық қалпында, аузы апандай болып үңірейіп, киіз үйді басына көтеріп қорылдап Ошан жатыр еді. Жазира төрт аяқтап сипаланып жүріп, есікті тауып алып, сыртқа қарай ұмтылды. Аяғын әлтек-тәлтек басып, қыздары қаннен қаперсіз шырт ұйқыда жатқан киіз үйге келіп, жерсіз құлады. Басы зырқ-зырқ етіп, өкпесін лоқсық қысты. Өзін-өзі жек көріп кетті. Ошанның жиіркенішті бейнесі көз алдында тұрып алды. Ертеңіне күн ұясынан көтерілер-көтерілместе жәрмеңке қызығы да басталып жүре берді. Жазира күні бойы нәр сызбай өзі жатқан киіз үйден сыртқа аттап шыққан жоқ. Жанындағылар мұны арақтан қатты уланған деп ұйғарды. Тек Азамат қана әлденені сезгендей, мұның алдында кінәлі жанша көздерін тіктеп қарай алмай, үнсіз ғана күрсініп қойып, өз-өзінен басын шайқаумен болды. Сол оқиғадан кейін Жазира аудан басшысын қайтып бетпе-бет кездестірген емес. Арада 4-5 айдай өткенде Жақыпбаев жұмыстағы кемшіліктер үшін қызметтен алынып, өзі келген облыс орталығына қайта көшіп кетті. Ол жақта да жерде қалмай, әжептәуір қызметтің үзеңгісіне аяқ іліктіріпті деп естіген. Шамасы үлкенді кішілі лауазымға бір қол жеткізген адам қызметтен қанша құлағанмен бәрібір қара жұмысшы болып, қолына кетпен алып кетпейтін болса керек. Ошан бұл ауданнан бір жола көшіп кеткенге дейінгі екі аралықта баяғы жасар бір рет мұны іздеп үйіне келіп кетті. Бірінші курсты бітіріп, жазғы демалысқа шыққан беті болса керек. Алайда Жазира оның алдынан арсалаңдап шыға алмады. Неге екенін сонда ол жастарда да жек көріп кетіп еді. Әкесі үшін баласы кінәлі ме? Үлкен оқуды армандаған Жазира ол жылда үйінен ұзай алмады. Тағы бір жыл ауданда жұмыс істеді. Тек келер жылдың жазында ғана сәті түсіп, облыс орталығындағы мәдениет институтына сырттай оқуға түсті. Осында сабақ беретін бірнеше ұстазы мәдениет сарайында қосымша жұмыс істейді екен. Өмірде жақсы адамдар аз ба? Сол кісілер ештеңе дәметпей-ақ араға түсіп, талантты әншіні Арман Орынбасаровқа жұмысқа алғызды. Ауданға қарағанда әжептәуір өнер ордасы болып саналатын облыс орталығына, ондағы шығармашылық ортаға бірте-бірте Жазира да судай сіңіп бара жатты. Сөйтіп жүріп Ошан оқиғасы да елеусіз ғана ескіре бастағанда еді. Жанға түскен жарасы енді ғана жазылардай болған кезде, ойламаған жерден оның одырайған бейнесі қайтадан кес-кестеп алдынан шыға келеді деп кім ойлаған. Жалғасы бар.